Тамыз айында президент Түркістан облысына, соның ішінде апат көрген Арыс пен Мақтаралға ат басын бұрған еді. Қиындыққа тап болған халықтың жанынан табылуы жауапкершілік әрине. Қостанай мен солтүстік Қазақстан облыстарына сапарының да осындай салмағы болса керек. Бұл ретте ауыл шаруашылығын дамытпай бәсекеге қабілетті экономика құру мүмкін емес деген президент сөзін қайталап айту қажет сияқты. Осындай қажеттіліктен туған кездесулер осы аптада аз болмады. Елбасы мен президент қабылдауларында қандай мәселелер қаралғанын тілші тарқатады. Бүгін елбасы Қытай Халық Республикасының сыртқы істер министрі Ван Имен кездесті. Ван И Қазақстанның жетістіктеріне тоқталып, Нұрсұлтан Назарбаевқа екі ел арасындағы жан-жақты қатынасты дамытуға қосқан зор үлесі үшін алғыс айтты. Елбасы Қазақстанда Қытаймен достықты жоғары бағалайтынын атап өтті. Я рад с вами встретиться. У нас есть стратегическое партнерство. В прошлом году наш новый президент подписал вечное всестороннее стратегическое партнерство между нами. Я в прошлом году был на втором форуме «Один пояс, один путь». Программа, которая была озвучена здесь, в Казахстане, председателем Си Цзиньпинем. И мы много сделали. У нас в работе находится много проектов. Мы подписали договор о добрососедстве, дружбе и сотрудничестве. Решили вопросы границы, многие вопросы. И никаких проблем в отношениях не было. Так должно быть. У вас прошли переговоры с нашим президентом. Надеюсь, в духе полного понимания. Жақында Қазақстан өз тәуелсіздігінің 30 жылдығын атап өтеді. Сіз оған қол жеткізудің бастауында тұрдыңыз. Осы жылдар ішіндегі Қазақстанның табысты дамуы бәрімізді тәнті етеді. Осы жетістіктің бәріне сіздің арқаңызда қол жеткізілді. Сіздің жетекшілігіңізбен Қазақстан өсіп өркендеді. Өз еліңіз үшін және біздің мемлекеттеріміздің арасындағы тату көршілік қатынастарды дамыту үшін біраз шаруа атқардыңыз. Қытай халқының сіз сияқты сенімді досы бар. Бір белдеу, бір жол бастамасы дәл осы жерде. Қазақстанның астанасында бастау алғанын ешқашан ұмытпаймыз. Кездесуде Ван И тұңғыш президентке Қытай төрағасының ыстық сәлемін жеткізді. Онда Си Цзиньпин Нұрсұлтан Назарбаевты кез келген ыңғайлы уақытта Қытайға сапармен келуге шақырған. Бұдан бөлек Ван И осы жылдар ішінде Қазақстан Шанхай ынтымақтастық ұйымына ең белсенді қатысушылардың бірі ғана емес, сондай-ақ көптеген идеяларға, жобалар мен бағдарламаларға бастамашы болғанын атап өтті. Елбасы Қытай төрағасына ізгі тілегін жолдады. Я благодарю председателя Си Цзиньпина. И ваш приезд во время пандемии, первый приезд иностранного гостя, это говорит о многом. В условиях, когда сейчас глобализм терпит крах, ШОС, один пояс, один путь, это выход для всех народов. У нас осуществляется 52 проекта, которые я подписал с председателем Госсовета. Уже 14 работает, 17 сейчас ваше строительство. Я думаю, мы это должны довести до конца. Сейчас по торговле Китая второй после России наш партнер. Наша задача сохранить. Дальнейшее сотрудничество в рамках пояса и пути я буду поддерживать. Осыдан бір жыл бұрын қол қойылған Қазақстан мен Қытайдың стратегиялық әріптестігі жөніндегі бірлескен декларация екі ел арасындағы ұзақ мерзімді екі жақты ынтымақтастықты дамытудың платформасы саналады. Қытайдың мемлекеттік кеңесінің мүшесі сыртқы істер министрі Ван Имен кездескен Қасым Жомарт Тоқаев осылай деді. Сонымен қатар президент Қытай төрағасын мемлекеттік сапармен келуге шақырды. Ваш визит проходит в непростое время. Сіздің сапарыңыз әлемде коронавирус пандемиясы өршіп тұрған тұста өтіп отыр. Біздің бұл індетпен бірлесіп күресіп жатқанымыз қуантады. Гуманитарлық көмек көрсетіп, медицина қызметкерлерін жіберген үшін Қытай басшылығына алғыс айтамыз. Нағыз дос қиын сәтте танылады деген Қытай төрағасы Си Цзиньпиннің сөзінің жаны бар. Біз бірігіп, тізе қоса отырып, дертпен күресіп келеміз. Әрі жеңіп шығатынымызға еш күмән жоқ. Қытай төрағасы Си Цзиньпиннің сәлемі мен ауызша жолдауын жеткізгім келеді. Қазақстан аймақтағы маңызды стратегиялық әріптес. Әрі Қытай екі ел халықтарының игілігі үшін қарым-қатынасты нығайта беруге дайын. Қытай басшылығы қоғамның сұранысын ескере отырып, саяси әрі әлеуметтік экономикалық жаңғыруға бағытталған Қазақстан президенті жариялаған реформаларды қолдайды.
Азаматтардың құқықтық сауаттылығы мен құқықтық санасын арттыру, жоғарғы сот төрағасын қабылдаған елбасы осы бағыттың маңызды екенін айтты. Жақып Асанов сот қызметінің сапасын жақсарту ұлт жоспары аясында атқарылып жатқан жұмыстар жайында баяндады. Барлық әкімшілік хаттамалардың 73%-ке жуығы электронды форматта толтырылады. Қауіпсіздік кеңесінің төрағасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қабылдауында болған бас прокурор осылай деді. Бұдан бөлек Ғизат Нұрдәулетов шағын және орта бизнестің жұмысын заңсыз тексеруді алдын алу үшін қолға алынған шаралар туралы айтты. Жоғары деңгейдегі Еуразиялық экономикалық одақ басқосуына, сонымен қатар ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының алдағы саммитіне дайындық. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев пен Ресейдің Қазақстандағы елшісі Алексей Бородавкиннің кездесуінде осы мәселелер әңгімеге арқау болды. Президент көршілдің коронавирус індеті кезінде Қазақстанға көмек үшін алғысын айтып, екі жақтың ынтымақтастықты одан әрі жалғастырудың маңызын атап өтті. Тұрғындарды, әсіресе әлеуметтің әлсіз топтарын мемлекеттік бағдарламалар аясында баспанамен қамту, пандемия кезінде бизнесті қолдау, жолдауда айтылған әлеуметтік шараларды орындау. Алматы облысының әкімі Амандық Баталовқа президент осындай міндеттер жүктеді. Жамбыл облысында 26 мыңнан астам жұмыс орны ашылған. 1370 жобаны жүзеге асыруға 142 миллиард теңге бағытталды. Аймақ басшысы Бердібек Сапарбаев президентке жолдаудағы міндеттерді орындаудың жоспарын таныстырды. Сонымен қатар әкім қазіргі уақытта Қордай ауданындағы жағдай тұрақты екенін айтты. Биыл ауданда тұрғын үй және жол құрылысы, білім беру, медицина, мәдениет және спорт салаларында 336 жоба іске асырылған. Ал Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаев Қасым-Жомарт Тоқаевқа қаланың эпидемиологиялық жағдайы және коронавирус індетінің болуы ықтимал екінші толқынына дайындық жайында баяндады. Мемлекет басшысы жолдаудағы міндеттемелерді толық әрі бұлжытпай орындауға, әлеуметтік жобаларды жүзеге асыруға, шағын және орта кәсіпкерлікті қолдауға баса мән беруді тапсырды. Полиция қадамдық қолжетімділікте қағидаты, яғни реформаға сәйкес жергілікті полиция қызметкерлері материалдық тұрғыдан толық жабдықталады. Учаскелік полиция қызметкерлерінің мәртебесі заңмен бекітіліп, автокөлікпен, фото-видео бақылау құрылғыларымен, электронды планшеттермен қамтамасыз етіледі. Президент қабылдауында болған ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаев реформалау жұмысының барысы туралы әңгімеледі. Бұдан бөлек төтенше жағдай комитетін министрліктің құрамынан бөлу жұмыстары талқыланды. Айта кетейін, кеше төтенше жағдайлар министрі болып Юрий Ильин тағайындалды. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Берік Имашев мемлекет басшысына сенат депутаттарын сайлаудың қорытындысы туралы баяндады. Кездесуде пандемия жағдайында сайлау өткізудің алғашқы тәжірибесі талқыланды. Дархан Абдуахит, 7 күн.